Ақтөбедегі Талғат Бигелдинов атындағы әуе қорғаныс күштері институты 40 жылдың ішінде 5000 маман дайындап шығарды. Отан қорғаушылар күні институт курсанттары мен қаладағы әскери бөлімдердің сарбаздары мерекелік шеруге шықты. Салтанатты шараны тамашалауға мыңдаған ақтөбелік жиналды. Сонымен бірге қала тұрғындары институттың әскери әлеуетімен танысып, аспан асты мұражайында тұрған ұшақтарға отыруға мүмкіндік алды. Әскери институттың жарты ғасырға жуық тарихы бар. 6 жыл бұрын жаттығу техникалары су жаңа 8 ұшақпен толықты. Сонымен бірге ұрыс әдістерін үйренуге арналған L-39 ұшағы да келді. Қазір бұл іргелі оқу орнында 9 мамандық бойынша 600 жас білім алып жүр. Бұл авиациялық музейде 13 ұшақ, 3 тікұшақ бар. Бұл Қазақстанның қарулы күштері құрылғаны бері қолданылған ұшақтар мен тікұшақтар. Сабақ барысында мұнда келіп біз өзіміздің мамандығымыз бойынша дайындаламыз. Бүгінгі ашық күн қарулы күштерінің 25 жылдығына арналған. Бұл күн бейбіт елдің тыныштығын әуеде, теңізде, құрлықта қорғап, өз тағдырын ел тағдырымен байланыстырып жүрген әскери қызметшілер үшін ерекше күн. Отанды қорғау ең бірінші әр азаматтың абыройлы міндеті.